ал 2025 жылға қарай ел тұрғындары түгел таза ауыз су ішетін болады үкімет осындай мақсат қойып отыр бұл туралы ұлттық экономика министрі түркістан облысының кәсіпкерлерімен кездесуінде мәлімдеді әлібек қуантыровтың айтуынша министрліктің алдында тұрған ең маңызды міндет өңірлерді дамыту халықтың әл ауқаты мен өмір сүру сапасын жақсарту кәсіпкерлікті дамытып индустриалдық саясатты күшейту түркістан индустриалды аймағында өткен бас қосуда кәсіпкерлер өздерін толғандырып жүрген мәселелерді көтерді ол газ су электр энергиясының бағасын көтермеу салық саясатын тұрақтандыру индустриалды аймақтарды инфрақұрылыммен қамту және кәсіпкерлік нысандар заңсыз тексеруден қорғау сондай ақ жиында жергілікті жерде өндірілетін құрылыс материалдарының сапасын заман талабына сай арттыру жайы сөз болды одан бөлек мемлекеттік жеті 25 25 бағдарламасына бөлінетін қаражаттың көлемін арттыру балық шаруашылығын дамыту шекзатты осында терең өңдеу мәселелері талқыланды министр кәсіпкерлердің ұсынысын тыңдап сұрақтарына жауап берді мәселелер көтерілді оның бәрін біз ашық түрде талқыладық кейбір мәселелер енді жақын арада шешілетін болады мысалы ұлттық экономика министрлігі кәсіпкерлермен бірлесіп және қоғамдастықпен халықпен біз жаңа салық кодексінің жобасын талқылап жатырмыз көп мәселелер әсіресе ә, ндс бойынша негізгі салықтар бойынша олар как раз сол жұмыс тобында талқыланып жатыр жақын арада біз бірінші жобаны көрсететін боламыз барлық ұсыныстарды біз жан жақтан қарастырып тиісті заң жобаға енгізетін боламыз жаңа жоғарда министр айтты бірер жылда барлық ауыл аймақ таза ауыз су ішетін болады ал түркістандықтардың тоқсан пайызы биылдың өзінде орталықтандырылған таза ауыз сумен қамтылады былтыр өңірде бұрын соңды құбыр бармаған жеті елді мекенге ауыз су жеткізіліп алты ауылдың тозығы жеткен су жүйесі жаңартылған нәтижесінде жалпы 831 елді мекеннің 719-ы ауыз сумен қамтамасыз етіліп қамту деңгейі 86,5%-ға оннан бес пайызға жеткен ал биыл қосымша 17 жеті ауылға жаңадан құбыр тартып он бірінің тозған жүйелері жаңартылмақ айта кетейік түркістан қаласының өз басы 98,5% сегіз оннан бес пайыз таза ауыз сумен қамтылған мамандар жыл соңына дейін қамту көрсеткішін 100%-ға жеткіземіз деп отыр